Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырыбымыз Maxwell's Law about the distribution of molecules by velocities and the energies. Бұл тақырып бізде Maxwell-дың таралу заңына арналған. Енді Maxwell-дың таралу заңы бұл молекулалардың қозғалысына арналған. Және молекулалардың жылдамдықтары және энергиялары белгілі бір таралуға бағынады. Енді, here's a historical overview. Statistics and the probability. New mathematical methods developed to understand the Newtonian physics through the 18th and 19th centuries. Статистикаға қарағанда және ықтималдыққа қарағанда физиканың заңдылыққа негізгі математиканың заңдары қолданады. Әсіресе молекулалардың жылдамдықтар бойынша таралуға. Any way in which a gas total energy and total momentum can be shared among the molecules is equally likely. Мұнда негізгі термин бұл distribution, бұл таралу, распределение. Енді газда молекулалар өте көп, өздеріңіз білетіндей. Мысалы, белгілі бір температураны алайық, 300 Кельвин. Сол 300 Кельвинде, мысалы, газда N молекула болатын болса, бұл N молекулалардың жылдамдықтары бәрі бірдей бола алмайды. The velocities are not equal. Бір молекуланың жылдамдығы 20 метр секунд болады. 20 метр per second. Екінші молекуланыкі 100 метр бөлінген секунд болады. Үшінші молекуланыкі 500 метр секунд болады. Қанша молекула бар, сонша газдардың молекулардың жылдамдықтары әртүрлі болады. Енді соған қарай энергия да әртүрлі болады. Бірақ сіздер білесіздер, молекула тура, молекулалардың энергиясы тура температурадан пропорционал. Сонда газ температурасы дегенде белгілі бір температураны аламыз, ал газ молекулалардың жылдамдықтары дегенде біз N молекулалардың әрқайшысының жылдамдығын сипаттай алмаймыз. Бұл әртүрлі болып келеді. Енді бұл қалай таралады? Бүгінгі тақырып соған арналған. Here's Maxwell-Boltzmann distribution. Firstly, we have to understand about the molecule. Here you see two atomic molecule. Екі атомды молекуланы көріп тұрсыздар. Енді бұл не сурет? Translation, rotation, vibration. Here you see two atomic molecules. For example, translation. Бұл кәдімгі бір бағыттағы қозғалыс. Поступательное движение дейді. Ілгермелі қозғалыс дейді. Rotation – айналу, вращение. Vibration – жаңағы тербелу, колебание. Молекула, екі атомды молекула үш түрлі қозғалыста жаңа орналады. Бұл ілгермелі қозғалыс – translation. Айналмалы қозғалыс – rotation. Және тербелмелі қозғалыс – vibration. Және де молекуланың жаңағы еркіндік дәрежесі осы қозғалысқа байланысты. Мысалы, екі атомды молекул. Ол үш бағытта қозғалалады x, y, z. Екі бағытта айналалады және бір бағытта тербеліс жасайлады. Бұл еркіндік дәрежесі. Freedom degree. Freedom degree. It can translate, rotate, vibrate. Енді орташа кинетикалық энергия 2-ден 3 қаты. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, тыдан тәуелді. The energy is inversely is proportional to temperature. Бұл бір атомдық молекуланың энергиясы,
ал бұл екі атомдық молекуланың. Себебі бір атомдық молекуланы алатын болсақ, ол тек үлгермелі қозғалыс. Translation motion in three directions. X, Y, Z. Two atomic molecule in three translation and a two vibration. Бұл үш атомды молекула. 7 pure 2 kata. 3 translation, 2 vibration, 2 rotation and 2 vibration. Бұл 3, 5, 7 дегеніміз бұл еркіндік дәрежесі. Басқаша айтқанда freedom degree. One atomic molecule has 3 freedom degrees. Two atomic molecule has 5 freedom degrees, and the 3 or more atomic molecules have 7 or 6 freedom degrees. The energy per 1 freedom degree is 1 per 2 kT. What about Maxwell velocity distribution? These are six parameters, the position, x, y, z, velocity, by x, by y, by z, and the instantaneous velocity of an ideal gas, instantaneous, лездык, мгновенное. These parameters, six-dimensional phase space, алты өлшемді фазалық кеңістік. The velocity components of the molecules are more important than positions because the energy of a gas should depend only on the velocities. Газдың энергиясы тек жылдамдықтан ғана тәуелді. Define a velocity distribution function. Біз қалай жылдамдықтарды таралу функциясын анықтаймыз. Here is a Maxwell speed distribution. Most probable speed. Ең ықтималды жылдамдық. Айта кететінім, газда молекулардың N молекула болса, соншама әртүрлі жылдамдықтар болады. Бірақ бір газды алғанда, жүйе ретінде біз бір жылдамдықта орнатамыз. Бірақ жылдамдықтың түр-түрі болады. Ең ықтимал жылдамдық, орташа квадраттық жылдамдық деп аламыз. Соның ішінде most probable speed, бұл ең ықтимал, наиболее вероятная скорость, v equal root from 2kT per m, k Boltzmann's constant, the temperature, m mass of molecule. Mean speed, бұл орташа арифметикалық жылдамдық дейді. Бұл, мысалы, мына формуламен беріліп тұр, бірақ түбірасты 8K-ты бөлінген PM. Бұл орташа арифметикалық, средняя арифметическая скорость. Келесі, root mean square speed, средняя квадратичная, орташа квадраттық. Бұл түбірасты 3K-ты бөлінген M. 3 жылдамдық, 2K-ты бөлінген M бұл ең ықтимал, most probable. 8K-ты бөлінген M түбірасты бұл орташа арифметикалық mean speed. И үшінші 3K-ты бөлінген M root mean square speed. Енді басқаша, мысалы, мынау Камес R универсалды газ тұрақтысын қолданатын болсақ, түбірасты 2R-ты бөлінген молярлық массы, мынау 8R-ты бөлінген пи молярлық массы, мынау түбірасты 3R-ты бөлінген молярлық массы. 3 жылдамдық. Олардың формуласын сіз жатқа білулерің керек. Себебі бір газда 3 түрлі жылдамдықта анықта дегенде өздеріңіз көріп тұрсыздар, бұл тек температура мен массыдан тәуелді болып тұр. Here is about Maxwell velocity distribution. Енді бұл функцияны анықтайық. Мысалы, мына функцияның түрі бұл бастапқы. Енді мына төменгі функцияны қарайтын болсақ, бұл негізгі, бұл функция. Функция нені анықтайды? Функция дегеніміз бұл, басқаша айтқанда,
бұл белгілі бір жылдамдыққа тиесілі молекулалар саны. Мысалы, газда N молекула болатын болса, үлкен N молекула саны болатын болса, соның ішінде белгілі V жылдамдыққа N кіші, бұл функция сол молекула санын білдіреді. Мұнда M0 дегеніміз газдағы бір молекуланың саны, T дегеніміз температура, V дегеніміз белгілі бір жылдамдық. Сонда функция нені анықтайды? Белгілі бір жылдамдыққа тиесілі газдағы молекулалар саны. Мысалы, 20 метр секунд жылдамдыққа, мысалы, қанша? 100 молекула тиесілі. Сонда мына функцияның орында 100 тұрады, мынаның орында 20 метр секунд тұрады. Бұл функция негізгі жазылып тұр мына. The probability finding a particle with speed between v and v plus delta v. Probability ықтималдық. Бұл v мен жылдамдығы v мен v қосу dv аралықтағы молекуланың табу ықтималдығы дейді. Енді Maxwell speed distribution. This is a graph of speed distribution. By x, it is a relative speed, v, pure v dash. Here is Maxwell's speed distribution. This is a function. And the function is the number of molecules which speed is equal to v. And please see on the graph. You see that it is a maxima. The maxima, it is the most probable speed because the maximum number of molecules have the probable speed. Енді түсіндіріп жіберетін болсақ, x бойынша мында салыстырмалы жылдамдық бір газ ғой, бұл жүйе алып тұр. Y бойынша бұл Максвеллдің функциясы. Енді жаңа түсіндіріп кеткендей, Максвеллдің функциясы бұл молекулалар саны басқаша айтқанда. Енді қараңдар. Мысалы, 0,4 салыстырмалы жылдамдыққа тиесілі молекулалар санын алатын болсақ, мынадан жоғары вертикаль жүргіземіз. Ол мынандай санға тең. 0,8 алатын болсақ, жоғары қарай осы графикке дейін вертикаль жүргіземіз. Бұл 0,8 салыстырмалы жылдамдыққа тиесілі молекулалар саны уже көбірек. Бірақ ең көп, көріп тұрсыздар ғой, мынау вертикаль жүргізіп тұр. Ең көп молекулалар саны бұл максимум. Именно мына мен көрсеткен жылдамдыққа тиесілі. Вот осы most probable speed, ең ықтималды жылдамдық деп аталады. Бұл неге ең ықтималды жылдамдық деп аталады? Бұл себебі Максвелл функциясының ең максимумына тең. Себебі ең көп молекула сол жылдамдыққа ие болып тұрады. Ең көп молекула. Содан кейін, мысалы, 1,2 ол уже мына санға тең. Сосын салыстырмалы жылдамдық көбейген сайын молекула саны, сол жылдамдыққа тиесілі молекула саны түсе береді. Көріп тұрсыңдар ғой, бұл өте график, бұл мағыналы график, және оны сіздер білулерің керек. Осы график арқылы, мысалы, Максвелл функциясының максимумын анықтап, сіздер ең ықтимал жылдамдықты табуларыңа болады. Most probable speed, mean speed, square root mean speed were found by the analysis of the function of Maxwell. Осы жылдамдықтардың мәндері Максвеллдің формуласын анықтау арқылы табылған. If you understand me, this graph is has more content. Сіздердің мақсаттарың осы лекция арқылы осындай графиктерді түсіну білу керексіңдер. Мысалы, емтиханда осындай график берілсе, сіз X бойынша, Y бойынша қандай мәндер берілгенін анықтауларын керек. Мысалы, X бойынша бұл жылдамдық, немесе салыстырмалы жылдамдық, relative speed. Y бойынша бұл Maxwell speed distribution.
Басқаша айтқанда, бұл график, бұл функция, немесе бұл молекулалар санын білдіреді. Және осы максимум бұл ең ықтимал жылдамдық. Бұл графикті сіздер жатқа білулерін қажет. Так, here is the law of distribution of molecules by velocities can be used to find the number of molecules whose relative velocities are within the interval from u to u plus delta u. Бұл басқаша айтқанда, есеп шығарғанда сіздер қолданылатын формула. Мысалы, жылдамдықтары u қосу delta u молекулалар санын анықтау үшін осы формуланы қолданасыңдар. Бұл дельта n деп тұр. Мысалы, мына формулада u дегеніміз бұл relative velocity, салыстырмалы жылдамдық. Мұнда v дегеніміз бұл берілген жылдамдық. V probable бұл probable, most probable velocity. Белгілі бір температурада сіздер формуламен ең ықтимал жылдамдықты есептей аласыздар. Бұл неге тең? Тобрасты 2r-ті бөлінген малярлық масса. А в берілген жылдамдық. Сонда сіздерде, мысалы, дельта n, дельта n-ді анықтамайсыңдар. Мына формула арқылы сіздер дельта n бөлінген n-ді анықтай аласыңдар. Мысалы, 4 ол тұрақты сан, фи дегеніміз тұрақты сан, у-дың z-дәрежесі оны анықтай аласың, у дегеніміз бұл relative velocity, дельта у дегеніміз бұл, мысалы, 500-ден 550-ге дейін молекулалардың жылдамдықтары тиесілі молекулалар саны анықтау болса, онда дельта у дегеніміз 50 болады. Мысалы, 500-ден 1000-ға дейін болса, онда 500 болады. Түсінікті ғой, негізі формулада есептерде осы формула қолданады. Ал мысалы, мына оның алдындағы, мысалы, Максвеллдің функциясы, the Maxwell's distribution function, this is a more general view, жалпы түрі. Бұл түрде сіздер тек график құраласындар, және жылдамдықтардың мән анықтауға болатына, Максвеллдің функциясының туындысын алсаңдар, өздеріңіз білесіздер, сіздер максималды мәнді анықтай аласындар. Бұл арқылы негізгі орына қойып, есептеу өте қиын. Есептерде осы функцияны қолданасындар. То есть, дельта n бөлінген n. Мұнда жалпы түрде беріліп тұр, мұнда дельта n бөлінген n-ді анықтайсындар. Қалған мәндер бәрі белгілі. Осы тақырып бізде негізгі математикалық болып келеді. Және келесі лекцияда біз Больцманның таралуын зерттейміз. Сұрақтарыңыз болса, жауап беруге дайынбыз, жазуға болады. Рахмет.